Израиль әскер жақында палестиналықтарға тұтқынға түскен офицерді қаза болып деп жариялады. Алайда лейтенанттың отбасы оның тірекенін алға тартып, биліктен жоғалған туысы табылмайынша, анклавтан әскерін шығармауды талап етті. Әскери баспасөз қызметі басталмай жатып, үш күнге жалғасқан уақытша бітімнің бұзылуы палестиналық лаңкестердің кесірінен деп хабарлады. Израиль әскері операцияны тоқтату жөнінде келіссөздер жүргізу үшін Мысырға делегация жіберетінін мәлімдеді. Ал Нидерландтың ішкі сауда министрлігі Палестинаға көмек ретінде шұғыл түрде 750 мың евро бөлетінін айтты. Айта кетейік, өңірде соңғы 25 күн ішінде 1600-ден астам Палестина азаматы көз жұмды, Израиль тарапынан 66 адам ажал құшты. Олардың дені сарбаздар.